Бүгінгі бағдарламада карантин кезінде өнер иелері не істеп жүр? Жарим мясо с картошкой. Это была Алия Юсупова для программы «Папарацци». Диана Шарапова аты жаман дертті әнге қосып шырқаса. Сыпаева тыныш отыруға үндеу жариялап әлек. Үйде отыр деген челлендж ұйымдастырдым өзім. Үйде отырған көрермен үшін тілшілеріміздің қашықтықта жүріп дайындаған эфирі. Арнайы Алматы телеканалы «Папарацци» бағдарламасына арналады. Карантин, үшінші апта. Көбіне түзде жүретін отандық өнерелері видео сәлемдем арқылы халқа үндеулерін жарыса жеткізуде. Дәрменсіз еткен дерт бірінің қалдырмай үйіне ғамаса да бір арнаға тоғыстырып бәрінің басын біріктірді. Бардың қадырын бір сәтте ұғындырған бұл демалыс жанұямен біраз жақындастырғаны да жасырын емес. Гастрольдік сапардан қолы босамайтын Қайрат Нұртастың үйде жүргені көпшілік үшін ғана емес жанұясына да тосын сый. Біз біргеміз деп кеңінен етек алған әлемдік үндеуді баянның түлектері әнмен әсерлеткен. Айтпақшы, айтулы дәстүрді бір топ әзілкештерде қолдаған. Әр істің өз себебі бар, одан әр кім өзінше ой түйіп, нәтиже шығарарда айтпаса да түсінікті. Бұл сынақты бірі сабырмен, ал екіншісі мағынасыз болса да трендте жүрген ойындармен қарсы алып жатқандай. Бұл тұста түсінікте әр қалай, бірі барынша көңілді жүрудің тәсілі десе, енді бірі әр сәтті ұтымды пайдалану керек дегенді меңзегендей. Я очень уважаю композитора Марата Умарова. Мне безумно приятно исполнять его песни. И спасибо огромное, что он разрешает мне это делать. Я считаю, что очень позитивно звучит его песня. Я считаю, что в самые сложные времена умение шутить, умение не терять чувство юмора и быть позитивными людям только помогало. Поэтому я думаю, что родился народный трек. Мне очень нравится «Коронавирус кет-кет-кет». Я присоединяюсь к пожеланиям Марата, к его посылу. Пусть действительно нас это напасть оставит в покое. Мәкеннен кейін аты жаман ауруды әнге қосып шырқаған Диана Шарапова туындысын әлеуметтік желіде танымал етуге барынша тырысып жатыр. Можно на примере Марата Умарова увидеть, как на композитора влияет ситуация в мире. Это означает, что не я одна такая. Просто каждый из нас работает в своем стиле. Он это сделал в народном стиле, я это сделала в таком, возможно, модном стиле. Сиди дома, сиди, милый, ты тогда увидишь вирус пролетает мимо. Шарапованың шығармашылығындағы жаңалықты байқап, әншімен онлайн түрде сұхбат жүргіздік. Я, как и все люди, смотрю новости. И в какой-то момент начала слышать это всюду, со всех СМИ, пандемия, коронавирус, эпидемия, карантин. И все это, безусловно, повлияло на меня, как на творческую личность. В какой-то момент я обнаружила, что мои близкие друзья, моя семья, я сама, мы попадаем в какие-то странные новые ситуации, жизненные обстоятельства возникают, к которым мы не были готовы и мы не привыкли к таким новым обстоятельствам. И все это на меня повлияло. И однажды в 6 утра я проснулась, взяла лист,
бумаги, ручку и записала такие строчки. Пандемия, пандемия, у моей страны на это слово аллергия. Пандемия, пандемия, у моей страны на это слово аллергия. Таңғалтыда шабыты шарықтаған Дианаға әсер еткен тағы бір жағдай бар. В данный момент мои близкие друзья застряли на Мальдивах, на острове. Они давным-давно купили путевку, полетели туда, и они не были готовы к тому, что случится пандемия и карантин. То есть они застряли сегодня на острове, этот остров там оцепили, и они не могут вернуться домой. И в моей песне есть такие строчки, как «Мы, туристы, мы летели, а вовремя границу перейти мы не успели». Вот эта строчка посвящена им. И в песне «Пандемия» есть много таких ситуаций, в которые попадали мои друзья, мои близкие, либо моя семья, либо я сама. Поэтому эта песня отражает мои чувства, мои мысли, эмоции и те ситуации, в которые мы с вами все неоднократно попадали или в которых мы сейчас находимся. Сабақты ине сәтімен Майра Ильясовада түрлі пайдалы дүниелер айтып, Инстаграмда арнайы Айдар ашып алған. Айтпақшы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісінің арнайы папарацци оқырмандары үшін де келелі кеңесі бар. Кезекті пайдалы кеңестер рубрикасына береміз. Бұл арнайы Алматы телеканалы папарацци бағдарламасына арналады. Әкем өте бір жайдары, мінезі кең адам еді. Таңертең ерте оянып, бізді мектепке, сабаққа тұрыңдар деп еркелетіп оятатын. Қашан оянсақ, қыстың суық кезде ресінбе қалыпты, пеш дүрілдеп жанып тұратын. Ол кісі үстіне қазанға суық сүтті құяды, соның кейін 3-4 жұмыртқаны жаратты, әлгіні қайнаған чараластырады. Бұрқ етіп қайнағанда, столдың үстінде тұрған ыстық табаны, үйдің әдемі дәмді майын қойып, бізге жаңағыны кесеге құйып беретін. Біз әңгіге тойып ішіп алып, мектепке кетеміз. Түсте үйге келгенде сол кезде қарнымыз ашпайтын. Сондай тойымды, сондай бір дәмді тамақ болатын. Сондықтан таңертең балаларға үнемі қашына қайта бере бермей бір уақ осындай тамақ жасаңыздар. Пайдалы іліммен сусындатып, қажетті ақпарат беріп жатқандар қатарында Айсәуле Бақытбек те жүр. Ол екінші анасымен бірге сақтық шараларын көрсетіп, видео түсірген. Там теплая вода под моей головой, где ставили здесь. Вот здесь, сюда я залила жидкое мыло и хлопцы, держащие, ну, у нас дома был просто доместо, я сюда добавила. И дети, когда приходят с улицы, я их сразу заставляю мыть этим раствором. Сәкен Майғазиевтің отбасында да ақ халатты болмаса да абзал жаны бар. Жүрегінің ішіндегі жүрегі кез келген дерттің емін біледі. 90% нәрсе біледі деп айтсам қателеспейтін шығармын. Керек болатын болса мен, енді өзі анасы арқылы біледі, бұлай да біледі. Әсіресе балалар дәрігерінің көп білетін дүниелердің барлығын бұл да біледі. Сосын қандай дәрі ішуге болады, қандай дәрі ішуге болмайды, қандай ауруға қандай әсері бар, соның барлығын мен келіншегім жақсы біледі. Өзі медицина саласының маманы болмаса да. Жақсылықтан үмітті жандар қашанда сабырды серік етеді. Әлемде жарияланған дәл қазіргі демалыс уақыттың да қадірін ұғындырып жатқандай. Жаман нәрселерден арылсаң, мәселен, ішімдіктен, сенің жаңағы тілеп алған ауру дейді ғой, тілеп алған аурудан аулақ болған кезде менің ойымша барлық нәрсе үлгеруге болады. Бұйырған бес барысты орында үлгеруге болады, жақсы жанда жан жағыңа жақсылық жасап үлгеруге болады, отбасыңа да күліп кіруге болады, жұмысыңа да белсенділікпен кіруге болады. Сол себепті жаман нәрседен аулақ болу керек деп ойлаймын. Түннен кейін күннің шығатынын меңзейді Майғазиев. Дегенмен бұл жағдайдан соң аздап жасып қалғандар да табылды. Как только закончится карантин, я мечтаю погулять по нашему городу, посидеть на летнике, а потом пойти в наш бар. Оны бүкіл халықаралық бір халықтық әлемдік деңгейдегі бір траурға айналдырудың қажеті жоқ. Сол орайда керісінше қамшының сабындай қысқа ғұмырда адамды жылылыққа
гүл сыйлап, көңілін көтеріп, жақсы әңгіме айтып, қайырымдылық жасап, қуанту арқылы жұрттың бетін бері қарай күн келсе, керісінше, ой, сендердің опайларың түгел, сендер ән айтып шошаңдаған намастан не білесіңдер деген түсініктегі адамдар көп. Әншілер қауымының қолынан келер іс көп. Мәселен, Меруерт Түсіпбаева, әнші, актриса, ұстаз ғана емес, тоқыма тоқып уақытын тиімді пайдаланатын шебер екен. Осы орайда ол үйде мардымды іспен айналысуға шақырып, үндеу жариялады. Айваның бұл ісін игі жақсылар жалғаған. Дизайнер Балнұр Асанова бастап, эстафетаны спорт шебері Алия Юсупова, Ұлпан ханым мен депутат Нұрлан Әлімжан қабыл алыпты. Барлығымыз үйде отырайық. Біз үйде отырамыз. Үйде болайық. Иә, карантинде уақыт шектеусіз, ізденуге, оқып, ішкі жан дүниені жандандыруға таптырмас мүмкіндік. Үйде дәл қазір әртістердің не істеп жатқанын білгіңіз келсе, экраннан алыстамаңыз. Арнайы папарацци үшін Меруерт ханымнан онлайн сабақ. О, кешіріңіздер, сұхбат. Осы жыл басталғалы көптен бері армандап жүрген YouTube каналымды ашу деген жобаны видеомейкер Олжас бауырымызбен, менің баламмен осы жұмысты қазір карантин уақытында жалғастырып жатырмыз. YouTube каналымды ашқанмын. Және де «Керек кісі» деген сұхбат интервью жобасында өзімнің идеямен соны бастап, соны қазір жобалап жатырмыз. Адырна сайтымен бірге осы карантин уақытында арнайы папарацци үшін Алматы каналы үшін актриса Меруерт Түсіпбаева. Сау саламатта болыңыздар. Жақсы көремістерді. Карантин кезінде отбасымен өткізген әр сәті үшін қуанып жүрген спортшы Алия Юсупова папарацци тілшісімен қашықтықта отырып әңгімелескен еді. Чего мне не хватает во время карантина, так это только работы. Потому что у нас у тренеров, у спортсменов каждый день на счету. И, конечно, хотелось бы побыстрее выйти на работу. Но мы люди ответственные, мы подождем, когда карантин закончится, и с удовольствием выйдем на работу. Это была Алия Юсупова для программы «Папарацци» на канале Алматы. Аласхат Тарғын демалысты пайдаланып олын әнмен әлдилеуде. Олым менің ұрпағым мақтанышым, біздің үйдің арайлы ақтаңысым. Біраздан соң Ақан Сатаевтың кино түсірген емес, тамақ пісірген видеосы. И вот что у меня получилось. Украинада топ жарып келген Индира Еділбаеваға экс-продюсері не айта алмай жүр. Индираға қазір именно оған жақсы бір көңілін шығатын бір әндерді жасау керек. Карантин не істетпейді. Танымал режиссер Ақан Сатаевтың кино түсірген емес, тамақ пісірген видеосы бар бізде. И вот что у меня получилось. Ням-ням. Жігіттер осылайша ас дайындап, жұбайларын мәз қылса, Меденова карантин кезінде толып кетуден қорқып жүр. Жағдай сүреттегідей болмас үшін ол артық салмақпен күресуді карантин басталғалы тоқтатпаған. Үйде отырып та дене сымбатын сақтауға болады. Қыз келіншектер үшін олимпиада чемпионы Елена Хрусталева онлайн жаттығу ұсынуда. Начнем с положения лежа. Ложимся на спину. Руки под голову, замок, ноги согнуты в коленях, локти чуть-чуть смотрят вперед и в сторону, приподнимаем голову, плечи, шею. Ал қазір олимпиада чемпионынан папарацци үшін кезекті эксклюзив сұхбат. Моя жизнь разделилась на две части. Одно – это я в прямых эфирах, вторая – это я смотрю прямые эфиры и становлюсь их участниками, занимаюсь. Первое, значит, это я, когда в прямых эфирах мы с Ольгой Жумаевой создали страничку в Инстаграме «Body in Quarantine»,
где вы можете присоединиться. Это абсолютно бесплатная страничка, бесплатный доступ. И там много всего полезного для тела. Сазгер Бота Бейсенова карантин уақытында семіруден еш қорқпайды. Себебі бірнеше жылдар бұрын ол 25 килограмды артқа қалдырып салмақ тастаған. Я негізі менің мамандығым музыка пәні мұғалімі. Негізгі мамандығым ресейлік танымал диетолог Лара Серебрянская-ның онлайн курсын аяқтап, сертификатын алып, қазіргі таңда кәсіби деңгейде медиетологтың мамандығын меңгеріп, қыз-келіншектермен жұмыс істеп жатырмын. Қазақтың піскен бауырсақтай томпақ мыңдаған қыз-келіншектерін сұлуда сымбатты қылып, жаңағы өмірлерінің сапасының өсуіне, көңіл-күйінің жақсаруына, өзіне деген сенімділігінің артуына өзімнің үлесімді қосып жүрген жайым бар. Ал қазір Бота ханым сазгер әрі әнші ғана емес, диетолог. Екінші мамандық алуға мүмкіндік туса, кім болар едіңіз деген сауалға Түспаева былай тіл қатты. Мен тек қана әртіс емеспін, мен ғылым кандидатымын. Дәл қазір бұл уақытта өзімнің студенттеріме Zoom бағдарламасы арқылы сабақ беріп жатырмын, дәріс беріп жатырмын қашықтықта. Сол үшін мен енді ұстазбын, көп біраз тәжірибем бар, 12 жылдық ғылым кандидатымын, оны мақтанып айта кетемін. Бірақ егер мен әнші болмасам, және де ұстаз болмасам, ұстаз демекші, үйде отырған балақайлардың мұғалімдерін сағынып жатқан видеоларын әлеуметтік желіден көрген шығарсыз. Сонымен қатар дәл қазір елімізде аты жаман індетпен күресу үшін отбасынан алыстап, күн-түн демей еңбектеніп жатқан ақ халатты абзал жандарға алғыс айта кеткенімізде жөн болар. От всей души я хочу поблагодарить всех медицинских работников, которые сейчас рискуют своей жизнью, помогая другим людям. Вчера видел новости, где было написано, что в Казахстане уже 2 человека восстановились от коронавируса. Это только начало. Низкий поклон всем врачам Казахстана и всему миру. Почему певцы и кинозвезды всегда получают овацию стоя? Хотя, на мой взгляд, врачи заслуживают большего уважения. Было бы хорошо, если бы мы могли поднять зарплату всем врачам в нашей стране или хотя бы бонус. Димаш Құдайбергеннің дәрігерлер жалақсы көтерілсінші деген тілегін Құдайберді. Ақ халаттылардың еңбек ақысына қатысты сүйінші жаңалық көпшілік көңілін бір көтеріп қойғаны да жасырын емес. Ал өзге өнерелері абзал жандарға деген алғысын қошеметпен жеткізді. Индира Еділбаева екінші марте Украина жұртын аузына қаратты. Елді елең еткізген Еділбаеваны мақтап, дәл қазір онымен мақтанып жатқандар да аз емес. Сонымен қатар әттеген ай деп сан соққандар да табылды. Әншілердің заманы қазір. Егер бір сондай бір өзіне сәйкес келмейтін бір бақытты атын болса әншілер, ол өтпейді. Қазір бұрынғы да емес, бір формат бар, сон форматта ән жазу деген тема жоқ та қазір. Қазір әр бір әнші өзінің бір апрелін бір бағытын жасайды. Оған ұнайтын, оған сәйкес келетін, оған бір жағымды, сондай подходящий бір әндер жасаса, онда ғана өте алады. Топ жарған әншінің кәсібилігіне күмән келтірмейді Алимов, бірақ оның Индираға айта алмай жүрген ақылы бар. Егер Индира қазір осы эфирді қарайтын болса, мен оған айтарым, Индираға қазір продюсердің қажеті жоқ деп ойлаймын. Өткен үшін менде оның жинаған бір тәжірибесі бар. Шоу-бизнесті қалай жұмыс жасау керек екенін біледі, қандай әндер керек екенін біледі, бірақ менің ойымша қазір ән жағынан келетін болсақ, чисто әншінің талғамына қарай жасау керек. Ерланның сөзінше шоу-бизнес қарқындап келеді. Оның көрсеткішін орындаушылардың жан-жақтылығынан байқауға болады. Индира қазір именно оған жақсы бір көңілін шығатын бір әндерді жасау керек. Форматқа бағынбау керек. Осы әндерін айма, осы әндерді жасау керек. Егер жүректен шығатын болса, халық оны түсінеді. Егер халық оны түсінетін болса, ол хит болуы мүмкін. Да, я поняла, что нужно
просто верить в свои силы и делать, как чувствуешь, потому что там вот именно ценится искренность и вот все, что ты делаешь от души. Но это везде ценится, и у нас в Казахстане тоже ценится, да, жүректен берілген всегда. Я жүректен шыққан ән қашанда жүрекке жетеді. Кейде орысшаны айтпаса да, ел ішінде елеулі әншілер бар. Я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз. Бұл елін сағынған, елі сағынған өнересінің онлайн-концертінен үзінді. Карантин кезінде халқымен тілдескендер жайлы кейінірек, ал қазір Ерекеңнің алып қосарына құлақ түрейік. Не буди меня, не гони меня, не грузи меня, не проси изменить себя. Не хочу играть, тебе повторять, проще убежать, чем доказать. Мне тесно, честно, не хватает места. Білмейм, қалай, қандай, неде, әсерде болған осы индер, осы клиптің алдында. Бірақ вирусный болады деп ойлаған шығар. Өткені ол сонда бір необычный, да, мне қолына және бек деген. Кейбір индер сонда бір хит болып кетеді. Бірақ мен ойымша сол индерінің өзінің көңілінен шыққан жоқ қой деймін осы бейнебаян. Алимовтың пікіріне қосылмас бұрын индераның өзін сөзге тартып едік, әнші ағынан жарылды. Я, конечно, не могу сказать, что я нашла себя в определенном стиле. Наверное, это одна из причин, почему я пошла на проект за границей, чтобы мне помогли понять, в каком направлении я хочу двигаться. Украиналықтар өнерпаздың қабілетін ашып қана қоймай, сенім отын жаққандай. Өйткені Еділбаеваның жобадан күтері көп. Поэтому я думаю, что после проекта мне уже самой будет понятно, и я уже сама начну, да, делать что-то, какую-то музыку определенную, потому что у меня есть песни, которые там, ну, когда-то я там написала сама, и хотелось бы мне, чтобы эти песни были услышаны. Жарнама. Күні бүгін күнгөріс көзіне айналғаны жасырын емес. Әсіресе ақша табудың оңай жолы ұтыс ойнату. Ал бүгінгі күні осы оңтайлы сәтті оңынан пайдаланып, гиф ұйымдастырып жүргендер баршылық. Көрерменімен қауыша алмаған әншілер министрліктің қолдауымен онлайн концерт беріп жатыр. Қаттыққа толы өткізіп қызық шақтар, жадырап жайлап өтсе де жарқын күндерім. Көрерменнің көңілін сейілту, әнмен жүрекке жылу сыйлау әншілердің мақсаты. Әсте осылай болса да, мұның өзі бір мезет жан жадыратады. Айтам сәлем. Дегенмен онлайн концертке оң қабақ танытпайтындар да табылды. Мәселен, Нұрболат Абдуллин ондай кештерді түсіне бермеймін дейді. Шоу жасап шулатқын келсе де, онлайн ән айтудан басқа әдіс жоқ қазір. Бірақ карантинге қарамастан басқа жолмен де жұрттың назарын аударуға болады. Мысалы... Бұл Әлза Бейтова, Қайрат Нұртастың інісі. Заңғар Нұртас өнер жолын бастаған бұл жұм азғантай уақыттың ішінде жастардың көңілінен шығып үлгерген еді. Бірақ құрылғанына 2 ай болған топ тарап кетті дегенді естіп қалдық. Бұл Қайрат Нұртастың кешінде жігіттердің әдемі әсерде жүрген кезінен көрініс. Қара жұмыс істедім, ән де айттым, барлық бағытта сонамын. Жігіт болғасын барлық жеті қырлы бір сырлы болу керек деп ойлаймын. Сол бірінші ән ағымен айттық, одан кейін
бір уақыттар бойы жұмысқа кірісіп кеттім. Осы екі жігіттің дауысын естіп, әндерін тыңдап, олар маған шанадан бір жол ашып, шанадан бір күш беріп, энергия берді. Жігіттердің дауысы энергия бергені соншалық заңғар топ құруға бекінген еді. Ал бұл идеясын алғаш болып анасы қолдаған. Мен бірден мен әр уақытта көмекке дайынмын, балам. Анық ойлансаң, келіп мен саған қолдау көрсетемін деп айттым. Қайрат ағасы да солай айтты, мен қолдау көрсетемін деп. Сонымен кірісіп кеттік, клиптарын түсірдік, жақында клиптарын түсет. Және ән қатты ұнайды, бірден хит болады деп айтылам. Өйткені ол шықпай жатып, біздің зезылар өздерінің суреттеріне қойып, әнді сөйтіп жатыр енді. Шықпай жатып, хит болып жатыр енді шыққаннан кейін білмеймін. Ай, бір бомба жарады-ау. Бомба жарды, бірақ тартылыс күшін көрсетіп жүрген Қайраттың інісінен ешкім мұндай жарылысты күтпеген-ді. Бір келі, сезім отын жағып кеттің бір келі. Бір келіп, бір кетіп жүрген Нұртас ағаның кенжесі топтың атын шығару үшін 1 сәуір қарсаңында тыңдарманын алдап, жарнаманың жаңа тәсілін қолданыпты. Ассалаумағалейкум ағайын, мен бүгін өзімді ең бақытты адам ретінде сезініп жатырмын. Өйткені кеше Альзаби группасы Тархайт деген қауесеге жібергенде көптеген бізді қолдайтын, күйіп жанатын жанкүйерлер көп екенін байқадым. Эксклюзивті жаңалықтардың анық-қанығын білгіңіз келсе, папарацци-ді үзбей көріңіз, үйде болыңыз. Алматы арнасы сіздер үшін қызмет етуін жалғастырады.